Атырау облысында түтінге түн шыққан 400-ге жуық тұрғын бейбіт митингке шықты. Атырау демал, тынысым тарылды деп ұрандатқан халық үкіметтен өңірдегі экологиялық ахуалға назар аударуды талап етті. Себебі соңғы бір айда ауаның ластануы шекті нормадан асып кеткен дейді. Соның салдарынан бас айналып қан қысымы көтеріліп жатқан тұрғындар көп. Онкологиялық ауруға шалдыққандардың да саны күрт артқан деп отыр экобелсенділер. Ал қамыс өрті мен зауыттардан шыққан қою қара түтін жағдайды одан әрмен ушықтырып жіберген. Дегенмен салаға жауапты министрлік бұл мәселелерге мұнай өңдейтін зауыттардың еш қатысы жоқ екенін айтады. Жылдар бойы тынысы тарылып, лас ауа жұтудан жалыққан халық биліктің назарын осылай аударуға бел буған жиналғандар үкіметтегілерге өңірдегі экологиялық ахуалды жақсартсын деп талап қойды. Өйткені қазір аймақта онкологиялық ауруға шалдыққан тұрғындардың саны көбейген дейді. Бұған қоса ірі алпауыт мұнай компанияларының ауаны шектен тыс ластап түрлі зиянды қалдықтарды қоршаған ортаға жіберу жүйкемізді жұқартты деп отыр. Ашынған көпшілік беттеріне бетперде киіп, жан айқайларын қолдарындағы суреттер арқылы жеткізді. Мазарыма, немерелеріме таза ауа керек. Қаланы тазалығым керек. Ауа таза болсын. Өндіріс мекемелері, АНПЖ, ИНЧУСИ, ТШО, олар енді осы экологияға үлкен көңіл бөлу керек. Мақсатымыз таза ауамен тыныстау және қордаланған мәселеге биліктің назарын аудару деген ұйымдастырушылар көпшіліктен қол жинады. Петицияны үкіметке жолдаймыз дейді. Экобелсенділердің айтуынша аймақтағы экологиялық ахуалдың нашарлауына ірі алпауытына компаниялар түрткі болып отыр. ТШО компаниясы жыл сайын Атырау облысының атмосфералық ауа бассейне 60 мың тонна шығарындылар шығарады. НСУСИ компаниясы 23 мың тонна, және Атырау мұнай өңдеу зауыты 10 мың тонна. Бұл тек қана соңғы жылдың нәтижелері. Атыраулықтардың жан айқайынан салаға жауапты министрлік хабардар, бірақ ведомство өкілдері өңірдегі экологиялық ахуалға мұнай өңдейтін алпауыт компаниялардың қатысы жоқ дейді. Айтуларынша экологияға залал келтіріп тұрған өңірдегі сасықсай мен булану алаңы, қазір алаңда рекультивация жұмыстары жүріп жатыр екен. Ал зауыттан шығатын шығындыларды жою мақсатында ірі компания басшыларына ұсыныс жолданған. Қазіргі таңда жұмыстар жүргізілуде. Егер де тухлы балкымен жаңағы квадратта жұмыстар, рекультивация жұмыстары әбден біткеннен кейін, сосын мына ірі компаниялар осы жерде Атырау мұнай өндіру зауыты мен КПЕ зауыты ең жаңағы айтып кеткендей ең озық технология көшкеннен кейін, біз енді айтып тұрмын ғой 25 жылға дейін соны бітірсе, сол кезде Атырау қаласының, жалпы Атырау облысында экологиялық жағдай жақсарады деген үміттеміз. Яғни министрлік қала аумағында қаптаған зауыттарды сыртқа шығарсақ, ауа тазарады деген сенімде. Ал тынысымыз тарылды деген жұрт, талабымыз орындалғанша тынбаймыз дейді. Жұлдыз Тілеухан, Нұрбек Шайден, Информбюро, Атырау.